Құсыза қарғалың терістікте емес, оңтүстіктің жұрты жылда алтай қысты айылын жимай өткізетін, түлкі тұмақпен тоң күйіп тұмшаланбайтын, жалаңбас жүрсе де жаурамайтын өңірдің халқын биылғы қыс әбден қыспақ қалды. Өткен аптада Жамбыл мен оңтүстік Қазақстан облысында жойқын дауыл соғып, жолындағыны жайпап кеткенін айтқанбыз. Жел соқты кетті, артында аңыраған елі қалды. Біреудің шатыры ұшқан, біреудің көлігі аударылған, енді бірінің төрт түлігі құлаған қораның астында қырылған. Жамбыл облысындағы жалпы шығын көлемі 2,5 миллиард теңгеге жеткен. Оның құнын сұрапыл дауылдан сұрай алмайсыз енді. Құдіреттің ісіне көмбек керек. Дегенмен қол қусырып отырғанда болмас, халыққа көмек те керек. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың пәрменімен, үкіметтің дәрменімен жедел комиссия жасақталып, жұмыстың денін еңсеріп тастады. Үкімет шешімімен Жамбыл облысында апаттың зардабын жою үшін 800 миллион теңге бөлінді. Облыс өз қорынан 170 миллион теңге тағы беріп отыр. Сонымен бір сыпыра іс тындырылды. Бірақ бір күндік апаттың бірнеше айлық бейнеті болары белгілі. Жамбылдың жұрты бұл дауылды көпке дейін ұмыта қоймас. Өңірдегі қазіргі ахуалды өз тілшіміз Нұржан Мергенбай баяндайды. Дауылдан соң бірінші күн 50 мыңнан астам бұқара жарықсыз, байланыссыз қалды. Қалалық жерде жылу мен су жүйесі істен шықты. Үйлердің шатыры ұшты. Бұрын соңды бұндай дауыл көрген емес біз. Мынау дегенің тіке бұл құйын жел сияқты. Тіпті бір ғой патологымызды, немізді, навесімізді аспанға ұшырып, ана үш көшеден атып лақтырып жіберді ғой. Бұрын соңды бұндай болған емес деген. Еше ана стена құлағанын айтыңызшы. Ауыл аймақта шәтшелік егілген дауыл жұртты абыржытып тастағаны рас. Табиғи апаттың жаңғырығы Астанаға дейін жетті. Президент тапсырмасымен жедел жасақталған топ Жамбылға жылдам келді. Зардап шеккен аудандарға жан жақтан жұмыс күші мен техника келе бастады. Бірінші кезекте тұрғындарға жылу бересі қолға алынды. Әлеуметтік нысандар мобильді қуат көздеріне қосылды. Ауруханадағы жағдайы нашар науқастар Таразға жеткізілді. Есеңгіреп қалған елге барынша көмек көрсетуге күш салынды. Қаланың 4-5 жерінде мынадай шағын қалашықтар орналастырылған. Мұнда жергілікті тұрғындар ыстық тамақпен қамтамасыз етіліп, жылып та алуларына болады. Және де тұрғындарға арналған медициналық қызмет көрсету пункті де жұмыс істеп тұр. Кеше басымызға осындай бір жағдай түскенде жақыннан жәрдем беріп жатыр. Міне екі мезгіл ауқат беріп жатыр күніне. Келіп міне жан жақты убар қылып жатырмыз. Әйтеуір біздер кәрі кісілер жастарға әңгіме айтып жатырмыз. Бұл бір өткінші нәрсе балдар. Міне бүгін телефон желісі қосылды. Енді жақсы болады деп жатыр ғой. Бұл не дейді, өткен күннің белгісі жоқ деп жаман күн деп өтіп кетер. Енді міне ағын бір жақсылық күтеміз. Үшінші, төртінші күндер қос ауданға құрылыс компаниялары тартылды. Өзге облыстардан материалдар келді. Көмекке қосымша жұмыс күші мен әскерлер тартылды. Сөйтіп шатырсыз қалған тұрғын үйлердің төбесі жаппай жабыла бастады. Қос қаладағы әлеуметтік нысандарға біртіндеп жылу берілді. Тұрғындарға азық-түлік таратылды. Жаңатас қаласының өзінде елге 7000 келі картоп, 1000 келі қант, 10 тонна ұн, күріш, пияз бен май үлестіріп берілді. Қарасу да солай. Апаттың алғашқы күнінен бастап екі ауданға нан облыс орталығынан тасылды. Қаладағы наубайханалар тыңбай жұмыс істеді. Мекеме қызметкерлері, депутаттар, іскер азаматтар барлығы зардап шеккен елге көмекке асықты. Осындай жағдайда көмектеспегенде біз қашан көмектесеміз? Не дегенмен халықтың зардап шегуі ол біздің жүрегімізден батпай ма? Жеке секторға электр қуатын қосу қиынға соқты. Көшелерде құлаған бағаналар мен талдар мыңдаған метр сымдарды үзіп кеткен. Көп үйлердің шатыры жоқ. Мәселен Қаратау тұрғыны Рая Дупс баспанасының шатырын жел көтеріп тұрып аудара салған. Сол күннен бастап жалғыз басты әйелдің екі көзі құрғамады. И вот так поднялся, прям вот подняла потолок, а потом так хоп, прям пухнуло. И там тоже трещины в такой.
Дауылдың артынша аудандарда құрылыс материалдарының бағасы қымбаттай түсті. Баға жергілікті әкімдіктің пәрменімен әрең ауыздықталды. Шатыр ұшып, қоршау құлаған үйлердің тізімі жасалып, азаматтардан өтініш арыз жиналды. Атқарушы билік зардап шеккен құрылыс заттарын тегін берудің жолын тауып, жұмыс күшімен де көмектесуге уәде етті. Ауылдық жерлердегі ағайын да шығыны ескеріліп отыр. Малмен күн көріп келе жатқан жұрт желдің кесірінен жүге ноқтасын ұстап абдырап қалды. Жоғалды, құлаған қора басып қалды. 60-тан астам жылқы, 30 ірі қара, 1000-нан аса ұсақ мал шығын болды. У нас сложная ситуация остается пока в сельских населенных пунктах. Тұрғындарға қолдан келер бар көмекті береміз. Тек қазір шыдам мен шамалы уақыт керек. Шатыры кеткендерге материал, малы қырылғанға өтемақы төлейміз. Қазір оның жолдарын қарастырып жатырмыз. Әрбір шыққан тиын санаулы. Бар жұмыс біткен соң тиісті органдар келіп, қаржының қалай жұмсалғанын тексеретін болады. Осыны жергілікті әкімдерге ескертемін. Онсыз да күй мәз емес қос қалаға бұл дауыл жығылғанға жұдырық болып отыр. Қаратауда Жаңатаста шағын қалалар дамыту бағдарламасына енген болатын. Содан бері жұрт тек жақсылық күтіп жүрген. Дауыл бір сәтке елдің еңсесін түсіріп, үрейін алды. Алайда тірлікке қажет шаруалардың қалай қарқынды жүріп жатқан көзбен көріп отырған ел қазір сабырға келді. Қол жайып отыра бермей, өздігінше әрекет етіп жатқандар да көп. Оның үстіне мемлекет тарапынан беріп жатқан жәрдем дәтке қуат болып отыр. Жамбыл облысынан Нұржан Мергенбай, Тимур Сейлхан, Апта.кз.